Дәл қазір орталық коммуникациялар қызметінің брифингіне кезек береміз. Брифингте мемлекеттік аппарат қызметін бюрократиядан арылту мәселелері айтылады. Маржан, сөз өзіңізде. Рахмет, әріптестер, құрметті журналистер, орталық коммуникациялар қызметінің ақпаратты алаңынан жұмысымызды бастаймыз. Әріптесім айтып кеткендей, бүгінгі тақырып мемлекеттік аппарат қызметінің бюрократиядан артылу мәселелері. Алаңымыздың құрметті қонағымен таныстырып өтейін. Мүксімов Салауат Сыйлыбайұлы, Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігі төрағасының орынбасары. Салауат мырза, қош келдіңіз. Сөз сізге, өзіңізде мархабат. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, журналистер. Мемлекеттік аппараттың қызметін бюрократиядан арылту жөніндегі шаралар туралы жарлық қабылданған сәттен бастап, мемлекеттік аппаратты бюрократиядан арылту бойынша жүргізілген мониторинг және талдау нәтижелері бойынша агенттік проблемалар мәселелері мен оларды шешу жөніндегі ұсыныстарды қамтитын 554 бюрократиялық кейстерді анықтады. Оның 105-і барлық мемлекеттік аппараттың қызметіне жатады, ал қалған 444-і білім беру, денсаулық сақтау, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау, қаржы, сауда және интеграция, ауыл шаруашылығы, экология және табиғи ресурстар. Атқарылған жұмыстың нәтижелерін қысқаша атап өткім келеді. Жалпы осы тұрғыда үкіметке заң күші бар уақытша актілерді қабылдау құзыреті берілген өздеріңіз білесіздер. Бұл өзекті сын қатерлерге, форс-мажорлық мәнжайларға және дағдарыстық жағдайларға дербес және жедел ден қоюға мүмкіндік берді. Норма шығару процесі айтарлықтай оңтайландырылды. 51-ден 22 кезеңге дейін, ал 175-ден 95 күнге дейін. Үкімет жанындағы консультативтік кеңесші органдарының саны 2 есе оңтайландырылды. 1175-тен 592-ге дейін. Мемлекеттік қызметтердің кіші түрлерін 693-тен 1324-ке дейін нақтылау қамтамасыз етілді. Бұл кейіннен пәндік реинжиниринг мақсатында азаматтардың өмірлік жағдайларының түрін анықтауға мүмкіндік берді. Вместе с тем, несмотря на принимаемые меры, граждане и предприниматели продолжают сталкиваться с проявлениями бюрократизма и волокиты. Так, в прошлом году агентством рассмотрено 910 обращений, и по результатам рассмотрения восстановлены права 359 услугополучателей. Это на 80% больше показателя 2022 года. В первую очередь обращают внимание на себя сферы земельных отношений, архитектуры, здравоохранения и социальной защиты, регистрации прав на недвижимое имущество и другие. В целом, работа по борьбе с проявлениями бюрократизма позволили возместить предпринимателям субсидий более 1 миллиарда тенге, обеспечить на безвозмездной основе замену госактов на недвижимое имущество более 100 услугополучателям, 67 гражданам, получившим необоснованный отказ, удалось выдать земельные участки и другие. Проведено 498 проверок, установлено более 76 тысяч нарушений, свыше 1200 должностных лиц привлечены к ответственности. В прошлом году проведен масштабный анализ в 4 сферах. Это торговля и интеграция, финансы, сельское хозяйство, экология и природные ресурсы. В результате мы видим необходимость делегирования более 70 функций, к примеру, акиматов и акимов, нижестоящим уровнем, интеграция информационных систем, необходимых для обмена информацией по более 50 государственным услугам и другие. Учитывая отведенное время, приведу лишь несколько примеров. Первое из тех признаков проявления бюрократизма, которые мы встречаем, это недостаточность и переизбыток структуры управления и штатной численности. Зачастую в государственных органах выявляются факты избыточное количество руководящих должностей, что способствует уменьшению нагрузки на руководящий состав, снижает эффективность и оперативность управления, размывает ответственность, сокращает финансовые возможности для стимулирования работников. К примеру, штатная численность центрального аппарата Министерства экологии и природных ресурсов составляет 100
22 единицы, из которых 61 должность является руководящей и такая же численность, 61, то есть должность исполнительская. То есть соотношение руководящего исполнительского звена 1:1. Также в структуре данного министерства, к примеру, я один пример, есть отдельный департамент, где соотношение вовсе 4:1. То есть 4 руководителя и 1 исполнитель. В частности, речь идет о том, к примеру, директор, заместитель директора, 2 руководителя управления и на все это 1 главный эксперт. Второе. Неэффективность и убыточность подведомственных организаций. Как известно, микрофинансовые организации по сравнению с банками страны имеют более расширенный клиентский охват, особенно в отдаленных районах страны, моногородах, селах, и их количество в десятки раз превышает количество банков. Однако, несмотря на широкий рынок этих микрофинансовых организаций, такие же организации создаются при местных исполнительных органах, то есть при акиматах. В частности, это то МФО Алматы, то микрофинансовая организация Атамекен Ахмола, то микрофинансовая организация Ақжайық Атамекен, то микрофинансовая организация Атамекен Тарас, ну и другие. Более того, в соответствии с предпринимательским кодексом, участие государства на рынке необходимо только для обеспечения нацбезопасности, обороны государства и защиты интересов общества. В этой связи агентством рекомендовано провести ревизию и анализ на предмет ликвидации, реорганизации, передачи конкурентную среду всего комплекса квазигосударственного сектора, который у нас имеется. Третье. Необоснованные барьеры и завышенные требования при осуществлении административных процедур. Предоставление субсидий для рыбных хозяйств в соответствии с требованиями законодательства предоставляется посредством веб-портала электронного правительства и на безвозмездной основе, то есть бесплатной основе. Однако на сегодняшний день предоставление субсидий реализуется в информационной системе Балахше, принадлежащей частной компании. Более того, для регистрации на вышеуказанной платформе пользователю, то есть каждому представителю сельского хозяйства, необходимо оплатить порядка 55 тысяч тенге, и в дальнейшем данная сумма является ежегодной платой. При этом регистрация в данной информационной системе не гарантирует предоставление субсидий, что в свою очередь влечет неоправданные затраты со стороны предпринимателей. В этой связи предложено рассмотреть возможность предоставления субсидий на государственных платформах и на безвозмездной основе, как это прописано в законе. В целом, следует отметить, что эти предложения сегодня рассматриваются, значит, государственными органами, ведется соответствующая работа. Әрине, осы тұрғыда аталған бюрократиялық мәселелердің негізгі себептері неде деген сұрақ туындайды. Осыларды толықтай кешенді шешу бұл келешектің негізгі мақсаттарының бірі. Біріншіден, қоғамдық сана, соның ішінде қалыптасқан түрлі стереотиптер. Соңғы жылдары сыбайлас жемқорлыққа қарсы кешенді шаралар қабылданып отырғаны баршаға мәлім. Түрлі құралдардың, оның ішінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы сараптаманың арқасында құқықтық жүйе дискрециялық өкілеттіктерден арыла бастады. Демек, лауазымды тұлғаның өз қалауы бойынша шешім қабылдау мүмкіндігі толықтай қысқартылды. Оның орнына комиссиялар, мамандар мен сарапшылардың қорытындылары, конкурстық рәсімдер және тағы басқа тырнақшаның ішінде кепілдік құралдары басым. Бір жағынан олар көп жағдайды рәсімдерді, әкімшілік рәсімдерді қажетсіз қиындатады. Екінші жағынан шенеуніктердің жеке жауапкершіліктен алшақтауға мүмкіндік береді. Агенттіктің жүргізген сауалнамасына сәйкес қызметкерлердің шамамен 53% басшылардың жауапкершілікті өзінің мойнына алғысы келмейтіндігін атап өтті. Олар үшін процессуалдық формальды сақтау шарттары маңызды болып табылады, ал қабылданған шешімдердің тиімділігі екінші орында қалуда. Екіншіден,
күнделікті қызметтің бюрократиядан арылту процесіне мемлекеттік аппараттың белгілі дәрежедегі қарсы болуы. Бюрократиядан арылту процесін кез келген мемлекеттік аппарат өте ауыр қабылдайды. Бұл әрине жалпы әлемдік құбылыс. Себебі бұрынғы әкімшілік мүмкіндіктер қысқарады, немесе мүлдем жоғалады. Өйткені қызметкерлердің функциялары мен штат саны қысқартылады, ведомстволық ақпарат қолжетімді және ашық болады, мемлекеттік мүлік бірыңғай баланс ұстаушыға беріледі, мемлекеттік органға бөлінетін бюджет қаражаты азаяды, персоналды басқару, мемлекеттік сатып алу және басқа да мәселелерді қоса алғанда қызметтің бейіндемес түрлері қысқарады. Үшіншіден, құқықтық жүйеде қалыптасқан дәстүрлі тәсілдерден бастарту арқылы бір жақты билік қағидаттарына негізделген мемлекеттік аппарат қызметін бюрократиядан арылту. Клиентке бағдарланған және сервистік форматына көшу жөніндегі бастамаларға қарамастан, құқықтық жүйенің қалыптасқан консервативтілігі оны жаңадан қайта құруға тіпті өткеннің әкімшілік бюрократиялық тетіктерін сақтай отырып, өзгерістермен бастармаларға кедергі жасайды. Мысалы, мемлекеттік көрсетілетін қызметтер туралы заңның 19-20 баптары қызмет көрсету барысында құжаттар топтамасы толық емес болған жағдайларда, сондай-ақ өтініштің нысаны мен мазмұнында қателіктер болса, өтінішті қабылдаудан бастартуға міндеттейді. Демек, аталған жағдайда мемлекеттік қызметші азаматтарға мейлінше көмегін көрсетіп, қызмет көрсетуден бастартпау амалдарын іздеп, өтінішін қайта қатесіз жазуға жәрдемдесіп, жетпей тұрған құжаттарын ұсынуға мүмкіндік бере алмайды. Ал осындай қадамға барса, оның іс-әрекеті заңсыз болып танылады және оның жауапкершілігі қаралады. Енді жалпы атап өттім, осы мәселелер бұл негізгі осы бюрократияны арылту тұрғысынан алғанда фундаменталды осындай проблемалар, соларды алдағы уақытта біз шешуге атсалысуымыз қажет. Оны барлық мемлекеттік органдар, үкімет осы мәселеге араласу керек. Құрметті қатысушылар, енді кезекте жалпы көлік, өнеркәсіп және құрылыс салаларында осындай талдау жұмыстарын жүргізу қарастырылуда. Тұтастай алғанда мемлекеттік аппараттың қызметін бюрократиядан арылту жалпыға ортақ міндет. Осыған орай азаматтарды бизнес қоғамның үкіметтік емес ұйымдарының өкілдерін бірлесіп жұмыс атқаруға шақырамын. Назарларыңызға рахмет. Көп рахмет.